Саламатсыздар ма, құрметті ұстаздар, оқушылар. Астана қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің химия пәнінің мұғалімі Оралбаева Қарлығаш Абдулхайыровна. Бүгін біз, мен сіздерге химия пәнінен 11-ші сынып оқушыларына арналған онлайн сабағын өткелі отырмын. Біздің бүгінгі қарастыратын тақырыбымыз 11-ші сыныптың кіріктірілген бағдарламасында 11.3b бөліміндегі спирттер тақырыбы. Енді бұл тақырып бойынша қарастырылатын оқыту мақсаты спирттердің жіктелуін білу және сол спирттерді қолдана алу, спирттердің тотығу процестерінің маңызын түсіну және олардың өнімдерін ала білу. Енді бұл сабақ барысында біз оқушының бойында мынадай қасиеттерді дамытамыз. Жоспар бойынша оқулықпен жұмыс істеу машығын қалыптастырып, өз бетінше шешім шығара білу қабілетін жетілдіреміз. Және оқушының бойында ой еңбегі мәдениетін қалыптастырып, және тәртіп пен жауапкершілікке басты мақсатымыз тәрбиелеу болып табылады. Енді бұл сабақтан біз мынадай күтілетін нәтижемен таныстырып кетейін. Біріншіден, оқушы біріншілік, екіншілік, үшіншілік спирттердің тотығу өнімдеріне болжам жасап, формуласын жаза білу керек. Және спирттердің функционалдық тобын білу керек, гамолдық қатарын білу керек, және изомериясын білу керек. Және сонымен қатар спирттердің тотығу реакциясының иондық теңдеуін жаза білу керек. Және сонымен қатар оқушы техника қауіпсіздігін ережесін сақтай отырып, осы спирттердің тотығу реакциясына байланысты тәжірибе жүргізе білуі қажет. Енді осы сабақ барысында мынадай дағдыларды бағалауға алуға болады. Яғни қолдану, анализ жасау және топпен жұмыс жүргізу. Бұл сабақта мынадай жетістік критерийлер бағаланады. Қолдану, білу және түсіну. Сонымен қатар сыни ойлану. Қолдану біз бірінші мақсатты, яғни оқу мақсаты, біріншілік спирттердің альдегидтерге дейін және карбон қышқылдарына дейін тотығуын білуіміз керек. Екіншілік спирттердің кетондарға дейін тотығуын білу керек. Және үшіншілік спирттердің бір қалыпты тотығуға тұрақты екенін білу керек. Және екіншілік спирттер мен біріншілік спирттердің формуласында оқушы ажырата білу керек. Екіншіден, сыни ойлау этанол өндірудегі әдістердің артықшылықтары мен кемшіліктерін білу керек. Және көмірсутектердің бейтараптық идеясы бойынша экологиялық проблемаларда өздеріне берілген мини-проекттер бойынша оқушы сол проблемаларды шеше білу керек. Және үшінші оқыту мақсаты бойынша биоэтанол өндірісіндегі экология проблемаларына қатысты оқушы дәлдер келтіре білуі қажет. Енді балалар сабағымызға кірсек, мен сендерге бір ертек оқып берейін. Жұмбақ ертегі. Сіздер сол жұмбақты шешуге тырысыңыздар. Ертеде бір патшаның есігінің алдына лашын құсы дән тастап кетіпті. Патша сол дәнді алып, өзірлеріне беріп, сол дәнді еккізуге бұйырады. Дән өсіндік болып, жай қалып шығады. Келесі жылы одан да дем болып өседі. 3-4 жылдан кейін өсіндік жеміс береді. Елдің бәрі таң қалады. Күзге таман әдемі мөлдір жемісті жеп көруге жүрексінеді. Содан соң патшаның әмірімен жемісті ыдысқа салып қояды. Біраз күннен кейін ыдыстағы жеміс көпіреді. Одан кейін мөлдір сұйықтық пайда болады. Уәзірлер сұйықтықты алып патшаға көрсетеді. Патша сұйықтықты бір тұтқынға ішкізуді бұйырады. Тұтқын бір кесе ішеді, еш нәрсе болмайды. Екіншісін тағы да береді. Тұтқынға сол 3-4 кесе ішуге әмір етеді. Үшіншісін тұтқын өзі сұрап ішеді. Төртіншісінде тұтқын өзі сұрап ішеді. Біраздан кейін жаңағы тұтқын ән салып би билей бастайды. Бей жай күйге түседі. Ең соңында тұтқын патшаның тағын сұрап әлек болады. Шаршап, қалжырап ұйықтап кетеді. Сонда бұл не болғаны? Ал балалар,
менің жұмбағымды шешіп көріңдер. Иә, жұмбақтың жауабы спирттер. Енді біз, балалар, сіздермен осы спирттердің классификациясына тоқталайық. Спирттер жалпы, біз спирттерді үш топқа жіктеуімізге болады. Бір атомды спирттер, екі атомды спирттер, үш атомды спирттер. Қарап тұрсақ, бұл спирттердің жіктелуі классификациясында біз ең бірінші гидроксил тобының санына байланысты айтуымызға болады. Жалпы алғанда спирттердің жалпы формуласы CN, мысалы бір атомды спирттердің CN, H2N, плюс бір деп OH функционалды тобын қосып отырамыз. Енді екі атомды спирт бізде бір атомды спирттің алғашқы өкілі метанол болып есептелінетін болса, екі атомды спирттің алғашқы өкілі этандиол, немесе оның екінші атауы этилен гликоль. Қарап отырғанымыздай, бұл этандиол спирттің құрамында екі функционалдық топ, көмірсутек радикалына екі OH функционалдық топ жалғап тұр. Соған байланысты, оның да аты екі атомды спирт деп аталып тұр. Енді келесі үш атомды спирт. Үш атомды спирт пропан триол. Яғни бірінші, екінші, үшінші көміртегінде, көмірсутек радикалында функционалдық топ OH топ жалғап тұр. Соған байланысты 1, 2, 3 пропан триол, немесе оны тарихи атауы бойынша глицерин деп атауымызға болады. Енді спирттер жалпы классификациясында біз спирттерді бұлай үш топқа бөлуімізге болады. Бұл спирттердің жаңағы бірінші классификациямызда біз функционалдық топтың санына байланысты жіктесек үш топқа. Бір атомды, екі атомды, үш атомды деп. Енді бұл жағдайда сол функционалдық топ OH тобына жалғап тұрған радикалдың түріне байланысты жіктейміз. Радикалдың түріне байланысты алифатты, алициклды, яғни циклды көмірсутектермен кездесетін болса, және үшінші ароматты спирттер болып келеді. Алифатты спирттерге бір атомды қаныққан спирттерді қатарындағы барлық спирттер жатқызсақ болады. Алициклді спирттерге циклогексанол жатады, ал ароматты спиртте біз бензил спиртін көрсетуімізге болады. Енді спирттердің номенклатурасына тағы тоқталып өтейік. Немесе изомериясы. Спирттерде мынада изомерлі түр бар. Көміртек қаңқасының изомериясы және функционалдық топтың изомериясы. Изомердің тағы да бір түрі бар. Ол класс аралық изомер болып табылады. Мысалы, біз этанол өз-өзіне изомер, онда көміртек қаңқасының изомериясы болмайды, функционал топтың изомериясы болмайды, яғни изомер саны біреу деп есептейміз. Ал изомер бізде пропанолдан басталады. Мысалы, пропанол бірде, пропанолда функционалдық топтың изомериясы бар. Біз егер гидроксил тобын, OH тобын бірінші көміртегінен кейін орналастыратын болсақ, онда бізде пропанол 1, яғни нормал пропил спирті шығады. Егер біз OH тобын екінші көміртегіне апарып орналастыратын болсақ, онда бізде пропанол 2, немесе бұл спиртті біз изопропил спирті деп атаймыз. Енді спирттерде, мынау спирттердің көміртек қаңқасының изомериясын біз бутанолды мысалы ретінде көруімізге болады. Мысалы, бутанолда 4 көміртек атомы бар, және бутанол бізде 4 түрлі изомерде кездесе алады. Бірінші, бутанолды орын басушының изомері түрінде кездесіп қоюға болады. Онда біз бірінші көміртегінен кейін орналастыратын болсақ, функционал топ OH тобын, онда бізде бутанол 1 шығады. Егер біз OH тобын екінші көміртегіне апарып орналастыратын болсақ, бізде бутанол 2 деп атауымызға болады. Енді біз осы түзу тізбекте тұрған көміртекте атомдарын енді тармақтайық. Онда біз 2 метил пропанол 1-ді алуымызға болады. Ал енді біз тағы тармақты функционал топты екінші көміртегіне апарсақ, 2 метил пропанол 2-ні алсақ болады. Енді біз мынау бірінші пропанол, бутанол 1-ді біз бұл спиртті біріншілік спирт деп атаймыз. Неліктен олай атаймыз? Қана ойланып көрейік. Жауаптарың дұрыс.
себебі бізде OH тобы байланысып тұрған көміртегі атомы бір жағынан ғана көмірсутек радикалымен байланысып тұр. Соған байланысты бұл спирт бізде біріншілік спирт болып табылады. Ал енді біздің бутанол 2 ол екіншілік спирт. Неліктен олай деп ойлайсыңдар? Я дұрыс. Екіншілік спирт болу себебі бізде функционалдық OH тобы байланысып тұрған көміртегі атомы екі жағынан көмірсутек радикалымен байланысып тұр. Біреуі метил радикал болса, екінші жағынан этил радикалымен байланысып тұр. Енді біздегі екі метил пропанол 1 ойланып көріңдер, қандай спирт болып табылады? Я, дұрыс, бұл спиртте біріншілік спирт, себебі функционалдық OH тобы байланысып тұрған көмірсутегі атомы, байланысып тұрған функционалдық топ ол изопропил тобымен байланысып тұр. Соған байланысты біз 2 метил пропанол 1-ді біріншілік спиртке жатқызамыз. Ал енді ойланып көрейік. Сол егер осылай заңдылыққа бағынатын болса, 2 метил пропанол 2 ол қандай спирттің тобына жатқызамыз? Енді бұл спирттің құрылымына тоқталайық. Қарап көрейік. OH тобы байланысып тұрған көміртегі атомы 3 түрлі радикалмен, метил радикалмен байланысып тұр. Бірінші метил радикалы, екінші метил радикал, үшінші метил радикал. Мұндай жағдайда бұл 2 метил пропанол 2 спиртін біз үшіншілік спиртке жатқызамыз. Енді спирттердің алыну жолына тоқталайық. Спирттерді алу үшін жалпы біз алкендерге қосылу реакциясын, яғни алкендерге қосылу реакциясы, addition реакциясын жүргізуімізге болады. Addition реакциясын жүргізгенде біз айтамыз, нуклеофилик, электрофилик addition-дер бар. Енді соның ішінде біз бұл қосылу реакциясы, яғни электрофилик addition реакциясы жүреді. Бізде пропен, этен, кез келген алкендерге гидратациялану реакциясын жүргізетін болсақ, бұл гидратациялану реакциясы бізде барлық жағдайда күшті концентрлі күкірт қышқылы қатысында жүргізіледі. Ол жерде концентрлі күкірт қышқылындағы H протон бізге бірінші мына қос байланысқа әсер етіп, яғни электрофильді агенттің ролін атқарып, сөйтіп қос байланысты үзеді. Сөйтіп келіп, бұл реакция мысалы пропен бірдің гидратациялану реакциясы, біз алкендер тақырыбынан өткеннен білеміз, бұл Марковник ережесі бойынша жүреді. Бұл жерде біздегі мынау пропен бір молекуласындағы бірінші SH2 тобы, тобындағы көміртегі атомы аз да болса сигма теріс заряд алады, және екінші көміртегі атомы аз да болса сигма оң заряд алады. Ал енді бізде HOH тобындағы H плюс протон, яғни сутегінің протоны, бұл жерде Марковник ережесі бойынша көп гидрленген көміртегі атомына барып қосылады. Себебі ол H плюс сигма плюс зарядталған протон болып есептелінеді. Ал енді су молекуласындағы OH минус нуклеофилдік топ, бұл жерде сутегі атомы барып, жаңа көміртегі атомына барып қосылғаннан кейін, енді бізде екінші көміртек карб катионға айналады. Осы карб катионға айналған кезде, бұл субстрат бізде, екінші бізде нуклеофилдік реагент әсер етеді, соған байланысты бізде екіншілік спирт пропанол 2 түзіледі. Сонда бұл реакция электрофилді addition дейміз ағылшын тілінде, қазақ тілінде электрофилді қосылу реакциясы арқылы жүзеге асады. Және бұл симметриясыз көмірсутек болғандықтан Марковников ережесі бойынша біз пропанол 2 екіншілік спиртті осы реакцияда алып отырмыз. Енді екінші біз спирттерді галоген туындыларынан алсақ болады. Бұл галоген туындыларынан алу реакциясы, яғни нуклеофилді реакция болып есептелінеді. Бұл жерде әсер етуші бөлшек, яғни хлор бром пропанға әсер етуші бөлшек, калий гидроксидінде OH функционалдық топ нуклеофил, ол бірденен оның заряды теріс, ол теріс заряд бірінші нуклеофил әсер етеді, бұл жерде калий бром реакция нәтижесінде бөлініп шығады, және біз бұл реакция нәтижесінде пропанол
бірді алуымызға болады. Енді келесі реакция, біз бұл спирттерді оқсы қосылыстардан да алуымызға болады. Ацетальдегидтен, құмырсқа алдегидінен, яғни гидрлеу реакциясы арқылы аламыз. Оқсы қосылыстардың бұл реакция гидрлеу реакциясы, яғни бұл реакцияда адишн реакциясына жатады. Сутекпен қосқан кезде біз катализатор ретінде никель немесе платина катализаторын қолдануымызға болады. Бұл жерде біз ацетальдегидтен, яғни сірке алдегидінен этанолды аламыз. Екінші, біз пропанон, яғни ацетоннан, ацетонды да гидрлеу реакциясына ұшыратып, никель катализаторы қатысында пропанол 2-ні аламыз. Бұл реакциялардың барлығы спирттердің синтездеу реакциясы болып саналады. Енді мынау спирттерді қарап тұрсақ, этанол бізде физикалық қасиетінде ерекше қасиеті бар. Этанол жалпы алғанда ұшқыш, этанолдың өзіне тән иісі бар және этанол өте күшті еріткіш болып саналады. Енді бұл қасиетті қалай түсіндіруге болады? Бұл қасиетті түсіндіру үшін айтамыз, бұл этанолда ең бастысы этанол OH тобы, гидроксил тобы болғандықтан, бұл этанолда сутектік байланыс бар. Енді сутектік байланыс бұл молекула аралық байланыс болып саналады. Онда бір спирт молекуласы екінші бір спирт молекуласымен байланысады. Енді бұл байланыс неліктен ол спирттік байланыс, сутектік байланыс туындайды деп қарастырып көрейік. Себебі мына функционалдық топ OH тобындағы оттегі атомында байланысқа жұмсалмаған электрондар болады. Ағылшын тілінде айтқанда жұп электрон болады. Long pair деп атаймыз. Сол жұп электрон бұл жерде оттегі атомында екеу. Сол соған байланысты оттегі атомы толық сигма теріс зарядталады. Енді сигма теріс зарядталған оттегі атомы екінші бір спирт молекуласындағы электрон бұлтын өзіне қарай тартады да, мына жердегі оттегі атомымен байланысты тұрған сутегінде плюс оң заряд пайда болады. Яғни сутегі протонға айналуға жуық десек те болады. Соған байланысты теріс электрлігі күшті оттегі атомы өзіне қарай сутегі протонын тартады. Сөйтеді де, бұл жерде оттегімен бір молекуладағы спирт молекуласында екінші бір спирт молекуласындағы сутегі атомын өзіне қарай тартады да, оттегі атом. Сөйтіп екеуінің арасында сутектік байланыс пайда болады. Енді су молекуласында мысалы су молекуласындағы байланыс бұрышы 104 градус болатын болса, 5 минут, ал енді спирт молекуласындағы байланыс бұрышы 110 градус болады. Осыған байланысты спирт өте жақсы еріткіш. Спирт молекуласы еріткіш болған жағдайда, ол тек қана ертінде сутектік байланыс спирт пен спирт молекуласы арасында ғана емес, ертіндегі сутектік байланыс спирт пен су молекуласы арасында да түзілетінін байқауға болады. Спирт соған байланысты, осы қасиетіне байланысты бізде өте күшті еріткіш болып саналады. Енді спиртте міне айтып кеттік, жаңа спирттегі сутектік байланыс, міне оттегі атомы, оттегі теріс электрлік күшті өзіндегі байланыс жұбын мына сутегі протонмен байланысады бір молекуладағы. Екінші молекуладағы мына сутегі протонмен байланысады оттегі атомы. Сөйтіп осы молекула аралық сутектік байланыс түзіледі. Оны мына суреттен байқауға болады. Енді спирттерде негізгі химиялық қасиеттері, спирттер жалпы амфотерлік қасиет көрсететін қосылыстар болып саналады. Себебі бұл қасиет неге байланысты? Біз айтамыз, спирт молекуласында OH топ, спирт молекуласын түзіп тұрған ең бастысы мына функционал топ OH тобына байланысты. Ол функционал топ OH тобындағы сутегі атомы, бұл жердегі жаңа айттық, оттегі атомында байланысқа түспеген екі электрон жұбы бар дедік, яғни лон пэр. Соған байланысты ол негіздік орталық түзе алады және сонымен қатар қышқылдық орталық түзе алады. Себебі электрон бұлтын оттегі атом өзіне қарай тартады, сөйтеді де бұл спирт молекуласынан сутегі протоны оңай жеңіл бөлініп шығады. Және бізде OH функционалдық топтағы
байланысқа түспеген электрон жұбының әсерінде ол нуклеофилдік орталықтың қызметін атқарады. Және нуклеофилдік орталықтың қызметін атқарады да, соның есерінен индуктивті эффект пайда болып, индуктивті эффекттің әсерінен электрон бұлты оттегіне қарай тартылады да, бізде оттегімен байланысып тұрған функционалдық топтағы SH2 тобындағы көміртегі атомы карб катионға айналады. Ол нуклеофилді орталықты түзеді. Енді осыған байланысты бізде мысалы спирт белсенді метал натримен әрекеттесіп қышқыл негізді қасиет көрсетеді дедік. Енді мына бірінші реакцияда байқап отырсыздар, мына біз мысалы этил спиртіне белсенді натрий металын салатын болсақ, онда біз газ тәрізді сутек газының бөлінгенін байқауымызға болады. Кәдімгі бізде бұл жаңа айттық сутегі атомы жеңіл бөлініп шығады дедік. Мынау натрий сутегі атомының орын басу реакциясына түсіп сутегі бөлініп шықты. Яғни бұл бізде орын басу реакциясы, substitution реакциясы жүріп жатыр, сутек газы бөлінді. Бөлінген сутек газын демонстрация ретінде көрсетіп, біз шырпының көмегімен анықтап алуымызға болады. Екінші, қышқыл негізді қасиетке, яғни осы пайда болған алкоголяттарды, натрий алкоголят болсын, калий алкоголят, метоксий алкоголяттарды біз суда ерітетін болсақ, қайтадан спиртпен сілтіні алуымызға болады. Және мысалы этил спирті натрий гидроксидімен реакцияға түспейді, бірақ этоксид натрий түзуге ықтималдылығы бар. Ал бірақ спирттерде сілтімен реакция жүрмейді, себебі спирттерде де сілтідегідей функционалдық топ OH тобының болуына байланысты түсіндіруге болады. Енді келесі қышқыл негізді қасиет біздің жаңағы этил спирті негіз ретінде күшті қышқылдармен әрекеттесе алады. Күшті қышқылдар ерітінділерімен. Мысалы біз этил спиртіне тұз қышқылын қосатын болсақ, этил оксоний хлорид деген комплексті қосысты алуымызға болады. Міне осындай әрі біз айтамыз, бұл эфир түзіліп тұрған жай эфирлі қосылыс, яғни бұл эфир биорганикалық қышқылдардан түзіліп тұрған эфир болып табылады. Енді бұл спирттердің ең басты бір қасиеті нуклеофилді орын басу, нуклеофилік сабстушн деп атаймыз, сол реакцияларға өте бейім болады. Олар бұл реакцияларда галоген сутектермен әрекеттескен кезде көрсетеді. Себебі бұл кезде біздің этил спиртіміз, кезгілген этил спиртінің орындағы кезгілген гамолдық қатардағы спирттер негіздің ролін атқарады, ал әсер етуші реагент, мысалы қышқыл, бұл қышқылдың ролін атқарады. Сол жерде, бұл жерде нуклеофилді орын басу реакциясы жүреді. Келесі спирттердің галоген сутектерімен әрекеттесуі. Спирттер, мысалы біз кезгілген спиртке галогендерді қоса аламыз. Біз галогендерді мысалы галоген йодты әсер етіп, йодты әсер еткен кезде йод 2 молекуласындағы ол алдымен инициирлеу реакциясына түседі де, бұл инициирлеу гидрофилді ыдырау реакциясына түседі жарық сәулесінің әсерінен. Гидрофилді ыдырау реакциясында йод оң зарядты белсенді бөлшек, яғни протонға және йод анионға айналады, катионға. Йодтың теріс зарядталған катионы спирт молекуласындағы SH2 карб катионына әсер етеді электрофилді орталыққа. Бұл себебі теріс зарядты нуклеофилді реагент. Соның әсерінен бізде этил спиртінен йод этан алынады, және нәтижесінде бізде бөлініп шығатын топ бұл нуклеофилді орын басу реакциясында су болып табылады. Сонда бұнда нуклеофилді реагент йод, теріс зарядталған йод, ал енді электрофилді орталық түзіп тұрған этил спиртті субстрат болып табылады бұл реакцияда, ал йод сол субстратқа әсер етуші белсенді реагент. Келесі, спирттердің галоген сутектерімен әрекеттесу реакциясы.
Біз галоген сутектермен де қосуымызға болады, немесе галогендердің басқа да қосылыстарымен қоссақ болады. Жаңа реакцияларда сіздер галоген сутекпен реакциясын көрдіңіздер. Енді фосфор галогендермен де спирттер өте жақсы белсенді әрекеттесе алады. Мысалы, пропанол бірге біз фосфор хлор 5 молекуласымен әсер еткенде 1 хлор пропан алуымызға болады. Және фосфор бром 3 молекуласымен әсер етіп 1 бром бутан алсақ болады. Және біз тек қана біріншілік спирттер ғана емес, сонымен қатар бұл галоген туындыларымен екіншілік спирттерде әрекеттесіп 2 хлор пропан туындысын біз осы реакциялардың көмегімен аламыз. Енді бізде нуклеофилді орын басу реакциясында алкоголяттардың галогендермен әрекеттесу реакциясын көріп тұрмыз. Мысалы, бізде бұл реакцияны метоксид натрия, яғни натрия алкоголятына, метил спиртінің натрий тұзына және 1 хлор пропанмен әрекеттестіру арқылы алуға болады. Бұл жерде біз жай эфир аламыз. Метил пропил эфирін алуымызға болады. Бұл жерде бізде натрий хлориді бөлініп шығады. Енді спирттердің ең үлкен бір маңызды бір қасиеті, спирттер бізде этерификациялану реакциясына бейім болады. Немесе оны біз эфирлену реакциясы деп атаймыз. Спирттерге этерификациялану реакциясын жүргізген уақытта біз барлық уақытта концентрлі күкірт қышқылын катализатор ретінде пайдаланамыз. Бұл этерификациялану реакциясы себебі бізде қайтымды реакция болып табылады. Реакция нәтижесінде су молекуласы түзіледі. Бұл біз күкірт қышқылы біріншіден катализатор ретінде қолдану себебіміз сол бөлінген су молекуласын күкірт қышқылының гигроскопиялық қасиетіне байланысты ол сол су молекуласын өзін бойына суды сіңіре алады. Соған байланысты ол қайтадан бастапқы затқа ыдырап кетпес үшін біз әрі реакцияның жылдамдығын тездету үшін күкірт қышқылын қолданамыз. Бұл реакцияда этанолға біз сірке қышқылын қостық. Бұл жерде бізде этанол молекуласымен әрекеттесіп тұрған сірке қышқылындағы бізде карбоксил тобының функционал топ карбоксил тобына тоқталсақ, мысалы бұл жерде оксо топтағы көміртегі бізде карбокатионның қызметін атқарып тұр. Себебі оттегі атомда байланысқа жұмсалмаған екі жұп электроны бар. Соған байланысты электрон жұбы оттегіне қарай толығымен тартылады да, көміртегі оттегімен байланысып тұрған оксо топтағы карбокатионға айналады. Соның әсерінен бұнда нуклеофилді әсер етуші реагент әсер етіп, соның нәтижесінде метил ацетат пайда болады. Сөйтіп біз күрделі эфирді алуымызға болады. Енді және бұл спирттер тағы да бір маңызды қасиет, тек қана күрделі эфир емес, спирттерден жай эфирлерді де алуға болады. Бұл реакцияның типін біз спирттердің молекула аралық дегидратациясы деп атауымызға болады. Біз мұнда екі бірдей бір атомдық қаныққан спиртті бір-біріне қоссақ болады, немесе әртүрлі спиртті бір-біріне қоссақ болады. Бұл реакцияда қайтымды реакция болғандықтан біз бұл жерде де концентрлі күкірт қышқылын катализатор ретінде қолданамыз. Мысалы, екі молекула этил спиртін бір-біріне қосатын болсақ, біз концентрлі күкірт қышқылы қатысында біз диэтил эфирін аламыз. Енді бұл химиялық қасиетінің бірі, бұл спирттерде илемендеу реакциясы тән. Илемендеу реакциясы, яғни біз алкендерді сіздермен өткен блокта, бағдарламаның өткен блогында танысқамыз, алкендердің алыну реакциясының біреуі илемендеу реакциясы болады деп. Сонда сол жерде біз илемендеу реакциясында біз спирттерді қолданған болатынбыз. Біз илемендеу реакциясын біріншілік спиртке де, екіншілік спиртке де, үшіншілік спиртке де қолдансақ болады. Мына бізде реакция теңдеуінде берілген спирт бұл 2 метил бутанол 2, бізде үшіншілік спирт болып табылады.
бұл спиртте концентрлі күкірт қышқылы қатысында элиминдеу реакциясына ұшыратып, нәтижесінде біз алкен 2 метил бутен 2-ні алуымызға болады. Енді сұрақ сіздерге, осы бөлінген алкенді қалай байқауымызға болады? Бөлініп жатқан алкенді. Иә, дұрыс айтасыздар, бұл бөлініп жатқан алкенді бром суына жіберіп байқауға болады, яғни бром суының түсіздену арқылы, немесе йод суының түсіздену арқылы байқауға болады, және калий перманганатының күлгінтісін бұл бөлінген алкен түсіздендіріп жібереді. Міне осы реакциялар, сапалық реакциялар арқылы бөлінген алкендерді анықтауымызға болады. Енді бұл спирттер тотығу реакциясына түседі. Бұл спирттер жаңа мен сіздерге осы сабақтың басында ертегі айтып бердім. Ол ертегіде жаңағы ұсталған тұтқын сол спиртті пайдаланып, ол жаңа спиртті көп шамадан тыс пайдаланып та есінен айырылып қалды. Сөйтіп есінен танып, ол өзі тұтқын екенін ұмытып, патшаның тағын сұрай бастады деді. Сол сияқты бұл адам ағзасында спирттер өте зиянды әсер етеді. Мысалы, спирттер ол тотығады, спирттер адам ағзасында бауырды, қанды улайды. Спирттер себебі және адамның жүйке жүйесіне де өте зиянды әсер етеді. Мысалы, спирттер ол тотыққан уақытта алдымен ол алдегидке айналады, одан кейін ары қарай адам ағзасында ферменттерінің әсерінен тотығып, спирттер алдымен ары қарай сірке қышқылына айналады. Сондықтан ішімдікті пайдалану адамның бауырына өте қатты зиянды әсер етеді. Және адамның спиртті өте көп спиртті пайдаланатын болса, ішімдік ретінде олардың есте сақтау қабілеті адамның нашарлайды. Және өзінің кейпі де өте нашарлап кетеді. Енді мынау бейнетаспадан спирттің қанға қалай әсер ететінін көріп жіберейік. Балар, мына бейне таспадан көріп тұрсыздар, біз екі колбаға екі колба аламыз, біреуіне кәдімгі дистиллинген су құямыз, ал екінші колбаға спирт құяйық. Сөйтеміз де екеуіне де қанды тамызып көреміз. Қан тамызамыз да, сөйтіп екеуінде шыны таяқшамен араластырайық жақсылап. Сонда қарап тұрсақ, этил спиртінде тамызылған қан, міне, қанның нәрөзі, яғни белоктары денатурацияға ұшырап тұрғанын көріп тұрсыздар. Қан этил спирті қанға қалай әсер ететінін арқылы біз адам ағзасына да сондай зиянды әсер ететінін байқауымызға болады. Міне, сонда адам ағзасына түскен этил спирті сірке қышқылына дейін тотығады екен. Және тотығу реакциясы бізде пропанолды екіншілік спирттер тотықтырсақ, олар кетонға дейін тотығады. Енді біз сіздерге осы спирттердің тотығуына байланысты қазір практикалық жұмыс жасап көрейік. Енді бұл практикалық жұмысымыздың мақсаты спирттердің тотығуын түсініп және оларды өнімдерін атай білу. Яғни басты мақсатымыз біріншілік спирттің тотығу өніміне, екіншілік спирт тотыққанда қандай өнім пайда болады, үшіншілік спирт тотығуға қалай әсер етеді, соны бақылауымыз қажет. Ол үшін біз сіздермен, міне алдарыңызда реактивтер тұр, ол жерде сіздер берілген реактивтерден 5 сантиметр, 5 миллилитрдей, 5 сантиметр куб немесе 5 миллилитрдей этил спиртінен аласыздар, және екіншілік спирт изопропил спиртінен аласыздар, және үшіншілік спирт изобутил спиртінен аласыздар. Сол спирттерді аламызда біз концентрленген күкірт қышқылы қатысында, ол күкірт қышқылын сіздерге мен тамыз беріп отырам, сөйтіп ол катализатор қызметін атқарады. Біз күшті тотықтырғыштар калий перманганатымен және калий дихроматы арқылы біз осы спирттердің тотығу реакциясын сіздермен бақылап көреміз. Алдымен болжам жасап көрейік. Біріншілік спирт калий перманганаты қатысында тотыққанда не пайда болады? Соны бақылап көреміз. Енді қазір бейне таспаны көрейік алдымен, содан кейін біз реакция теңдеуіне тоқталып кетеміз. Мына бейне таспадан көріп отырғаныңыздай, біз пробиркеге этил спиртін құйып аламыз, сөйтемізді үстіне екі тамшы концентрленген күкірт қышқылын тамызамыз. Сөйтемізді оның үстіне
калий перманганаты ертінісін тамызамыз. Енді одан кейін қарасақ, 1-2-3 секундтан кейін калий перманганатының түсіденгенін бақылауға болады. Себебі бұл жерде тотықтану реакциясы жүрді де, күшті тотықтырғыш калий перманганатының әсерінен этил спирті тотықты. Бұл, яғни айтамыз сонымен қорытындылай келе, біріншілік спирт, этил спирті, пропил спирті күшті тотықтырғыштың әсерінен тотығады деп. Енді біз тотықтырғышты ауыстырып көрейік. Енді біз калий дихроматын алайық. Калий дихроматын алып көреміз. Міне, қарап тұрсаңыздар, калий дихроматының түсі сары түсті. Калий дихроматына тотықтырған уақытта біз концентрленген тұз қышқылын пайдаланайық. Екі тамшы концентрленген тұз қышқылын пайдаланамыз. Сонда калий дихроматы күшті тотықтырғыш, тотығу дәрежесі плюс 6-дан плюс 3-ке өтеді. Және күшті тотықтырғыш этил спиртін міне бірінші екі сатыда жазуға да болады бұл реакцияны. Аллигитке дейін тотықтырады, екінші пропан қышқылына дейін тотықтырады. Ол тотығу өнімдерін біз мына түстің өзгеруі арқылы сіздермен бақылап отырмыз. Енді осы реакцияны біз реакция теңдеуін қарастыратын болсақ, мысалы, бұл реакциялардың реакция теңдеуі міне екіншілік спирттің тотығуы, оны байқауымызға болады, міне екіншілік спирттің тотығуы. Екіншілік спирт пропанол 2 тотыққан уақытта біз қорытындылай аламыз, тотығады, оның тотығу өнімі барлық уақытта кетон болып шығады. Пропанол 2:1 ол пропанонға, яғни ол кетонға айналады. Екіншілік спирт тотыққанда, есте сақтайық, пропанон кетон пайда болады. Пропанон кетон пайда болады. Екіншілік спирттен екіншілік спирт еш уақытта алуға болмайды. Кетон алынады. Енді келесі бұл спирттердің тотығу реакция теңдеуін біз тек қана калий перманганатымен ғана емес, мыс оксидімен тотықтырсақ та болады. Ұнтақ мыс, қара түсті мыс оксидін салғанда пропанол 2 осы тотықтырғыштардың барлығында да мысалы біз кәдімгі ұнтақталған мыс оксиді арқылы да тотықтырсақ болады осы реакцияны. Міне, келесі енді сіздерге мынау кесте беріліп отыр. Осы кестеге сіздер тотығу өнімдерін толықтырып жазасыздар. Сіздерге үш түрлі спирт берілді, және ол сіздер үш түрлі спиртті екі түрлі тотықтырғышпен екі рет өткіздіңіздер. Кестеде соған байланысты 6 бөлік берілген. Міне реакция теңдеуі жаздық. Міне сонымен біріншілік спирт этил спиртті тотыққанда сірке алдегиді пайда болады концентрленген күкірт қышқылы әсерінен. Екіншілік спирт тотыққанда кетон, диметил кетон пайда болады. Ал үшіншілік спирт тотыққан уақытта, үшіншілік спиртке тамызатын болсақ, жағдай пробиркеге қойып алып, ешқандай да калий перманганатында түсін өзгерісін байқамадық. И калий дихроматында түсін өзгерісін байқамадық. Яғни біз бір сөзбен айтамыз, үшіншілік спирт тотығуға тұрақты, ештеңе де түсілмейді. Міне осы өздерің осы кестені толтырдыңдар. Енді сонымен міне түстің өзгеруін мынау бейне суреттенде көруге болады. Үшіншілік спирт сонымен тотығуға тұрақты. Толық реакция теңдеуін ұзынан осылай да жазуға болады. Яғни бұл бірінші реакцияда бізде калий перманганаты күшті тотықтырғыз тотығу дәрежесі плюс 7-ден плюс 4-ке өтіп тұр. Яғни түсіне өзгеру күлгін түстен қара түске айналды, марганец диоксиді пайда болды. Екінші калий дихроматының тотығу реакциясына жазуға болады үлкен реакциямен тотығу өнімі ретінде. Және аллигиттің келесі өнімінде калий перманганатының марганец диоксидіне айналғанын көріп тұрмыз. Міне біз жазба түрінде былай да көрсетуімізге болады. Реакция теңдеу екіншілік спирт тотыққанда кетон пайда болатын. Қорытындылай келе, біріншілік спирт тотықса алдегид алынады, одан ары қарай тотықтырса карбон қышқыл алынады, екіншілік спирт тотықса кетон алынады, үшіншілік спирт тұрақты мүлдем тотықпайды. Енді сіздерге сабақты қорытындылау үшін мен сіздерге мынадай тапсырма бергім келіп отыр. Егер бізде этан мен этанол жайында не айтуға болады? Мысалы, бөлме температурасында
тұрақты қысымда бір қалыпты жағдайда бола ала ма? Екеуі де натриймен әрекеттесе ала ма? Екі заттың да салыстырмалы молекулалық массасы бірдей бола ала ма? Міне осыны бақылауға болады. Сондықтан мен сіздерге мына үш есепті беріп отырмын. Екінші, этанолды не ретінде қолдануға болмайды? Отын ретінде қолдануға болмай ма? Еріткіш ретінде, шарап ретінде, қандақтарын кетіру үшін. Қандай жағдайда этанол қолдануға болмайды? Және үшінші келесі сұрақ, этанол үшін бірінші, үшінші тұжырымдар қалай болады? Және этанолды синтезде біз глюкозаның ферменттік ашуы арқылы да алуымызға болады. Сіздерге осы сабақ бойынша сіздерге тапсырма, бие отын жайында сіздер тағы да өздеріңіз оқу материалдарынан танысып, био отын жайында қарастырып келіңіздер. Себебі кейбір мемлекеттерде бізде этанолды Бразилияда мысалы отын ретінде автомашинаға жанармай ретінде қолданады. Сол қызық жайттан сіздер қысқаша материал жинақтап, қысқаша ой түйіндеп келіңіздер. Екінші, бізде сіздерге мынадай тапсырма беріп тұр, глюкозаның ашу реакциясы, сонда негізгі өнім не болып табылады. Міне осы жұмыс бойынша сіздер үйден жұмыс істеп, осы тапсырма бойынша жұмысты орындап келіңіздер. Бұл жерде сіздерге екі тапсырма беріліп отыр. Және сонымен қатар жұмысты өндірісте этанол алу үшін қолданылатын реакцияның теңдеуін жазып, оның жүру жағдайын көрсетіп келіңіздер. Глюкозаның ашуы ашқыш ферменттің катализдік рөлі қалай, соны бақылап келіңіздер. Және ашу үшін ең тиімді 35 градус температураны құрайды дейді ашу үшін. Ал бұл процесті белген температурадан төмен немесе жоғары жағдайда жүргізетін болсақ, қандай ол жағдайдың кемшілігі болады, оны қалай түсіндіруге болады, сол сұрақ көлемінде қарастырып келіңіздер. Қалай дұрыс жауап беруге болады, соны қарастырыңыздар. Және этанолдың концентрациясы 14% болған кезде этанол толығымен ашимы, осы өзгерістің себебін түсіндіріңіздер. Және мынау глюкозаның ашу реакциясын жазып келіңіздер. Сонымен біз бүгінгі рефлексияға, мына қысқаша рефлексияға жауап берулеріңізге болады. Бүгін мен не білдім, бүгін маған қандай сабақ қызық болды ма, қандай қиындық тудырды, және түсіндім мен өзім қолымнан не келді осы сабақ барысында, және мені осы сабақта не таңғалдырды, және мен осы сабақ бойынша маған келешекте не қажет деп ойлайсыздар. Сонымен осы сабақта зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Келесі сабаққа дейін, келесі кездескенше, хош сау болыңыздар. Сабағымыз аяқталды.